Ақпанның аяғына жетсекте, қыстың қақарәлі таусылар емес. Суға орай еліміздің біраз аумағында тіркеліп отыр. Қарлы боран соғып, жолда жүрген жүргізушілер әбігерге түскен. Бұл жағдай республикалық маңызы бар жолдарда ғана емес, облыстардағы аудан мен ауылдарды байланыстыратын жолдарда да орын алып отыр. Жауаптылар ауа райына қатысты ескертулерді алдын ала жасап жатқанымен, қыс мезгіліндегі қолайсыз ауа райының салдарынан туындайтын жағдайларды болжау қиынға соғады. Мәселен, 16-20 ақпан аралығында Ескі және Жаңақордай асуларында қарлы боран соғып, көру қашықтығы шектеліп, ауа температурасының күрт төмендеуіне байланысты жолдарға шектеу қойылды. Жолдардағы қауіпсіз және үздіксіз жүруді қамтамасыз ету мақсатында Қазсервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Жамбыл облыстық филиалы тарапынан 30 қысқы жол техникасы жұмылдырылды. Жолда қалып қойған 40-50 дана техникаларға көмек көрсетілді. Апта жолдың жүктеріне рахмет, жолда қалып көмектесіп, жолға жол шетіне шығарып, ортасындағы шықпады. Рахмет жүктер. Айта кетейік, бүгінгі күнге аталған жолдар ашық, ауа райы бір қалыпты. Наргиза Төреқұл, Әлімжан Ақпаев, Шетчет Ньюс.